мен оны мына жаққа шығарма деп шығаратын білген жоқпын деген сияқты әңгімелер айтылып жатыр ғой. Бұл жерде ол нәрсе мына жаққа шықпауы маңызды деп ойламаймын. Және де уже әңгімені басқа қарай бұрып жатқаның көрініп тұр да сенің кәдімгідей. Ол мен түсінбей тұрғаным, сен неге именно түсірген адамды соншалықты кінәлап жатсың да? Ол түсірген адамның кінәсі жоқ деп ойлаймын. Онда тұрған не бар? Кез келген адам көрсе, именно вроде бы жұбы бар адам ғой, не істеп жүр деп түсіріп алады. Көрген кезде жазық жоқсыз ғой. Соны түсірген адамды кінәлап тұр да, бірақ өзі басқа қызды құшақтап. Просто сразу маяк болып дедім да, сол осындай болатынына. Но енді өзінің қызды құшақтап, жұбын болса да отырғанын өзінің кінәсізбін деп тұрсың сонда, түсінген. Енді просто видишь, ол сенің видеоңа сөйтіп көрініп қалды. Если по факту бізбен столда отырсаң, түсінетін ең, ол там бір нәрсе айтты, мен құтты болсын деп құяқтадым, болды. И ол сол видеоның просто отрывогын кескен да, и жіберіп жүрген мына жаққа. Бір видео отрывок болса, ол нәрсе білінеді деп ойлаймын. Мына жерде ешқандай да отрывок емес, кәдімгідей фотоға түсірген көрініп тұр. И былай ойлаймын, егер де адам не нәрсені видеоға түсіреді, даже бүйтіп ойнап жатқан моменттер болса, ол нәрсені видеоға түсіреді деп ойламаймын. И примерно бір нәрсе байқағанда, ол кісілерге де маяк барған деген сияқты, что-то не то бұл жерде деген сияқты. Хорошо. Құшақтап бүйтіп отырған моментін көргенде, жарайды, мына шынымен де құшақтасып отыр екен ғой, түсіріп алайын деген сияқты ой болған. И мен просто ол нәрсені сыртта солай істеп жүрген нәрсесін, андай өзіме деген, маған деген неуважение деп қабылдаймын да. Енді бізде жұптық қарым-қатынас болғаннан кейін кішкене адам бір-бірін ақыры көрмей тұр екен ғой деп былай жүріп олай істеген дұрыс емес деп ойлаймын. Кішкене сыйластық болу керек деп ойлаймын да. Именно өзім жағыма сыйластық көрмей тұрғаннан кейін ол нәрсенің бәрін ашып, айтып, біліп сұрағаным дұрыс деп ойлаймын. Ашылып жатқан сезімді құрдыққа, құрбанға әкететін бір осындай әрекеттерден адам көңілі қала бастайды. Жоқ, жұп болғасын сұрай салу керек еді деп айтып жатырмын да. Просто бұл лично сұрай салу керек еді. Сіздің айтып отырғаныңыз маған өзіме айту керек еді деп айтып тұрсыз ғой. Мен айтып кетейінші. Тәуіржан, қош келдің. Бағанан бері енді айтылып жатыр ғой қанша әңгіме. Айгүл, сен ойламайсың ба негізі бір Қырғызстан бітті, Дубай бітті деген сияқты, Тәуіржанның тарапынан саған деген бір қызығушылық таусылды ма деген сияқты. Басқа ел жоқ па деген сияқты. Басқа ел жоқ па, басқа қыздың кезегі келіп қалды ма апаратын деген сияқты ғой. Мынандай дүние енді сізге де маяк келіп тұрған сияқты ма? Бір басқа қызға қарай кетеді ау деген? Басқа қыздың бір кезегі келіп қалды ау деген сияқты маған да маяк келіп тұр. Енді басынан бері келді ғой сіздерге маяк. Осы жерде басынан бастап айтып отырсыздар ғой, что ол өтірік, шынайы емес деген сияқты. Ондай әңгімелер енді басынан бастап болып жатты. Бір жақсы әңгіме онша естіген жоқпын ғой біздің тарапымызға қарай. Ал енді жаңағы пікірге қарай айтатын болсам, барыс мүмкін бір шынымен де ойланатындай пікір ма деп қалдым. Сіздердің айтатын сөздеріңіз де бір ойланарлықтай пікірлер ма деп ойланып қалдым, шыны керек. Өйткені кім Тәуіржанның тарапынан бір жай бірақат отыр да, бір ақталу, бір уайымдау деген жоқ. Адам қандай кезде ақталады, барыс? Болса болды, болмаса бәрібір деген сияқты. Хорошо, барыс, адам қандай кезде ақталады, айтшы. Адам кінәлі кезінде ақталады. Ол бір екіншіден, просто сен сондай психолог адамсың, Тәуіржан. Біз сен бірінші күн көріп отқан жоқпыз ғой. Ты делаешь вид, что саған типа как бы мен қорықпаймын, ақталмаймын. Сол себептен менікі шындық деген сияқты қылып. Мен қорқып отырмын ба? Іштей қорқып отырсың сен. Бағанада ақпарат шыққан кезде сразу поведениеңнан отырып тұрғанынан білінеді ғой. Если мен бұл нәрсені так білсем ше, что осы жақта осындай болатын, мен сонда оған бір какой-то еще соны біліп тұрып қорқам ба? Еще мен түсіріп алған, мен ондай болса Тәуіржан бұл қолынан жасалған дүние шығар. Біз қайдан білеміз? Жоқ, бірақ енді менің ойымша барсың айтып отырғаны, қандай ситуация болсын, ол әйелі мен күйеу болсын, қыз бен жігіт болсын, айтылған кезде енді менің кінәлі емеспін, ақталмаймын, ақталғандай болып көрінбейін деп жауап бермеу бәрібір сияқты оның көңіліне. Ол қазір енді оған ұнамай тұр ғой бұл ситуация, бәлкім мен түсіндіріп айтып көрейін деген сияқты. Бірақ если мен болды ақталмаймын, закрыли тему деп айтатын болсам, вот сол кезде типа мен түсіндіргім келмейтін сияқты болып көрінетін. Бірақ мен айтып бердім, если сенбесе ары қарай таныстыра саламын деген сияқты. Ол қатты қиын нәрсе емес. Айгүл, негізі Айгүл, тағы бір сұрақ қойып кетейінші, режимде сенге сөзімді бөлейін. Айгүл, сені нақты көңіліңе тиген сенің осы ғана ма, тағы да бірдеңе бар ма? Жоқ, енді жаңа айтып отыр ғой, бұл может таныстыра салайын деген сияқты. Мен ондай танысып, үйтіп жүргім келмейді. Мүмкін ол қызды алдын ала дайындалған шығар деген сияқты. Білмейміз ғой енді. Неше түрлі нәрсе күтуге де болады деп айтуға болады. Ал енді просто былай ғой, ақыры адам көңіліне қарамайтын болса, ондай нәрселер істейтін болса, солай дальше құшақтап кете берсе де болады деп айтқым келеді. Бірақ менің ойымша Айгүл дайындалған шығар, бәлкім ол қыз да білетін шығар деп айту үшін, менің ойымша сіз Тәуіржанды өте жақсы білесіз. Әрине, 10 жылдан кейін де адам әртүрлі қырын көрсетуі мүмкін, бірақ ендігі түсінген шығарсыз, бір арамдық ойламайтын адам екен, немесе бір көзіңіз жеткен шығар, әлі де сіздің бір жамандық күтесіз бе? Жоқ, бір маған қарай именно бір жамандық істейді деп айта алмаймын, бірақтан
Дегенмен де ешқандай жамандық та көрген жоқпын. Мен әрқашан ортаға шыққан сайын Тәуіржанды мақтап отыратынмын, и өмірде де сондай деген сияқты. Ал енді мына ситуацияда просто андай жаман болып қаласың іштей, сонда да блин, саған деген сыйласы жоқ, сонда андай ойлап қалмай ма, мына ертең Айгүлге баратын болса не ойлайды екен деген сияқты, қандай ойлар келеді оған деп, значит, сені ойламай, оған бәрібір болып істеп тұрған тірлігі ғой деген сияқты, сондай ойлар келеді да. Ақыры сондай ол қызда енді білетін шығар деп ойлаймын, осындай проектке келіп жүргенін, жұптық арақатынасы бар екенін, ол да біле тұра солай отырса, значит, екеуі ол туралы сөйлесіп алған шығар деген ойда келді. Сөйлесіп бәрін, енді білмеймін ғой енді менде. Егер де дальше солай жүргісі келсе жүре берсін. Я балауса ханымға жақта толықтырып кетсем бола ма? Бағанадан бері өз ойымды айтайын деп отыр едім. Бұл мәселе жалпы Дубайдан бастап шыққан болатын. Тәуіржан сол кезде ақ қыздармен билеп, қыздармен ән айтып жүрген болатын. Сол кезде Айгүлдің тарапынан реніш көрген болатынсыз. Насколько вы помните, есіңізде шығар. Енді соны біле тұра, ескере тұра қайтадан сол мәселені қайталап тұрсыз. Суреттен басқа сіздің тағы да бір видеоңыз тарап кеткен болатын. Рилс түсірген екенсіз басқа қыздармен. Енді ол Айгүлге деген бір Айгүлдің сезіміне деген сыйластықты көріп тұрған жоқпын. Және де осы қазіргі таңда сіздің сезіміңіз уже өшкен сияқты. Сол үшін енді білмей тұрмын, неге апаратын бұл? Жақсылыққа апара ма, жамандыққа апара ма? Тәуіржан, жалпы сіз айтасыз ғой, негізі процентпен есептейсіз ғой, осындай процентмен ұнату сезімі бар деп. Айгүлге деген қазіргі таңда сіздің сезіміңіз қандай? 90. Айгүл, сізде ше? Мен процентпен өлшемейді екенмін, ондай нәрсе өйтіп айта алмаймын да, даже осынша процент ұнатамын, болмаса осынша процент. Ұнату ма, әлде жақсы көру ма уже сіздікі? Екеуі бірге. Именно Айгүл, менде. сіздікі ше? Сіз психологсыз ғой деймін, Заңгермін, сол үшін автоматом психолог. Жоқ, жақсы көру деген ол нәрсені айту ертерек сияқты. Бірақ бауырбастық бар ма? Кішкене болса да бір бауырбастық. Я мен өзімде Сотта отқан сияқтымыз. мен негізінде айта кеткен болатын Тәуіржанға, негізінде сол Дубайдан Балауса ханым, мен мына жерде байқағаным, Айгүл былай темадан шетініп кетіп қалады да. Нақты я или жоқты айта алмай отырсыз. Мен толықтай жауап берейін. Тест тапсырып жатырық па елек? Жоқ, мына жақта енді қатысушылар болғасын, сұрақтар болады. Сізге не ұнамай отыр конкретно, маған айтсаңыз. Таза андай бір андай бір тест тапсырып жатқан сияқтымыз. ұбт-да ма бірнәрсе деп отқан сияқты болып тұрмын. Просто сондай ощущение, дауысыңыз андай сондай болып тұр да. Сұрақ қоюдың не жамандығы бар? Қазір енді жауап беріп Өте керемет, жалғастыра беріңіз. жаңа айтып жатыр ғой, сұрақтан қашатын сияқты, ондай емес, толықтай түсіндіріп айта кетсін дегенім ғой. Дубайдан деп өзің бастап жатсың ғой. Негізінде сол кезінде бір апта бірге жүрдік, шынымен де адам бір-біріне үйреніседі ғой, не деген комфорт болады деген сияқты. Енді одан кейін Тәуіржанға айтқан болатынмын, осы кездесу шынымен де сол моменттерді бір есіне алып, ойлап, сол жақта болсам ғой деген сияқты ойлар келеді екен деп. Сондай ойлар болды менде. Бірақ енді ал жақсы көру деген бір білмеймін, ондай нәрсе бір мен сенетін едім, өзім может жақсы көретін шығармын деп. Егерде былай да менде Тәуіржанның қасында жүрген кезінде шынымен де маған приятно болады, ұнайды қасында жүрген. Бірақ енді екеуміз былай екі жаққа кетеміз, мен өз жұмыстарымен кетемін, Тәуіржан өз жұмыстарымен кеткен кезінде менде бір андай ой болады да, что-то неге мен осы адамды сонша іздемеймін деген сияқты ойлар. Сіз іздемейсіз ба? Жоқ, мәселе сенде болып тұр екен ғой. жоқ, маған қарай бұрудың қажеті жоқ енді, мәселе сенде болып тұр екен ғой деген сияқты. Іздемегенде қалай, Балауса ханым? Просто өз-өзіме сұрақтар қоясың ғой иногда. Сол үшін айтып тұрмын да, жаңағында жақсы көру деген нәрсе ол әлі ертерек. Бірақ менің ойымша бұл сұрақ дәл қазіргі ситуацияда қойылғаннан кейін де кімнің Айгүлдің әңгімесі өзгеріп тұр. Неге? Себебі біз үйде, мысалы, енді үйде болсын, қыз бен жігіт ұрысып қалған кезде, дәл ұрысып қалған кезде сұрасаңыз, әрине мен жек көрем деген сияқты ойда болуы мүмкін. Себебі қарым-қатынас деген ол сондай, жақсы көріп тұрсаңыз да, дәл сол сәтте жақсы көрем деп айту қиын болып қалуы мүмкін. Айдана. Балауса ханым, енді жалпы былай айтқым келіп тұр да, менің ойымша мына ара қатынаста бір артқа тартатын Айгүл сияқты да, керісінше ал алдыға сүйрейтін Тәуіржан сияқты көрініп тұр да. Енді мына жерде Тәуіржанды кінәлап жатыр ғой көбісі. Мен керісінше білмеймін, Тәуіржанды қолдағым келіп отыр. Керісінше халықтың алдында жүргендіктен ол алды-артын біледі деп ойлаймын, қай жерде кіммен отырғанын біледі деп ойлаймын, және ондай бір жаман әрекеттерге баратынын адамдардың қатарынан деп ойламаймын. Өте ақылды, Айгүлге жасап жатқан әрекеттерінің барлығы орынды деп есептеймін да. Білмеймін, орын андай ойланбай бір нәрселерді істейді, мына жерге ақпарат шығарады деген ойламаймын. Және айтып отыр ғой, менің қарындасым деп жаңағы
сол қарындасы шығар деген ойда отырмын енді. Және Айгүлдің де тарапынан бір ренжіп, өкпелеп, андай қызғанышпен айтып отырған эмоцияны, мимиканы көріп отырған жоқпын да. Күліп солай айтып отыр да, соған таңғалып отырмын. Айгүл ашуланып отыр ма, қызғанып отыр ма, әлде білмеймін, андай спокойно қабылдап отыр ма, соны түсінбей отырмын да. Эмоциясын түсінбей жоқ, отырмын. енді Айдана қараш, сендер жігіт жақтап отырсың, иә, түсініп отырмын ғой сен де. Бірақ қараңдар, осындай сурет менімен шықса, мен сыртта бір жігітті құшақтап, сөйтіп бүйтіп, мақұлымды басып, құдай-ай, бір күшті отырмын ғой деп, бір сондай состояниеде отырсам, маған айтатын, мына Айгүл ұялмай ма, мынада бет жоқ екен деп, мына жерде бүкіл маған қарсы шығатын едіңдер да. Мынау деген не масқара, не сұмдық жігіті бола тұра былай жүру деген сияқты. Тем более енді қызды қыз түсінеді дейді ғой. Енді келіп алып, білмеймін, жігіттің қызды құшақтап отырғанын көріп, это норма. Бізде жалпы айтамын ғой, мен қанша айтамын, бізде жігіттер не істеп жатса да ол норма сияқты негізінде. Мен содан кейін барып спокойно отырмын, по-любому ол норма болып кетеді. Ол біздің қазақи менталитетте сондай ғой, жігіттер не істесе де это норма деген сияқты. Ал қыз кішкене шалыс басып қалсын, все сол жерде до конца басып, оны төмен түсіріп сөйтіп тастайды да. Ал жігіт феминизм болып кетті ғой қазір. Жоқ, мына жерде Тәуіржан айтып жатыр ғой, мен ақталмайын деп, иә. Ақталып жатқан жоқ, бірақ ол айтып жатыр, біз 4-5 адам болып отырмыз деп жатыр. Ол жерде жалғыз екеуміз ғана отырған жоқпыз дейді. Ол менің қарындасым ретінде жай ғана бір один момент болды деп айтып жатыр да, бір білмеймін, суреттен бір қатты бір түйме дейді, түйедей қылатындай ешнәрсе көріп отырған жоқпын. Және Айгүлдің эмоциясында біз ашуланған кездегі Айгүлдің эмоциясын білеміз. Және адамға қалай қатты сойып тұрып пікір айтатынын да білеміз да, бірақ мына жерде бір Тәуіржанға майысып, жай ғана жұмсақ қылып айтып отыр да. Түсініп тұр ғой негізі. Сол, иә, өзі де түсініп тұрған сияқты, бірақ жай ғана бір ренжіген кейіп танытып отырған сияқты көрініп тұр да мына жерде. Мынандай нәрсе ғой, мен айта кетейін, жалпы мынандай нәрсе ғой, енді Айдана енді Тәуіржанның сөзін сөйлеп отыр ғой қазір. Бірақ та мен Айданаға айтқым келеді да, сіздер осылай бір Айгүл мен Тәуіржанның этаппен келе жатыр да, Тұран мырзамен бірге. Егер де осылай Тұран мырзаның артынан ақпарат келсе, бір қызбен құшақтап отқан, сіз қалай ол нәрсеге реакция бересіз? Мен ол мәселені біліп алатын едім. Қалай болды, кім ол, неге деген сияқты. Анық-қанығын анықтап алатын едім. Одан кейін барып қана вывод шығаратын едім. Просто бүйтіп ақталғанға ғана сенетін сияқты, жалпы Айдана өзі. Бірақ мен жаңа Тәуіржан ақталмай жатыр деп айтып жатыр ғой. Әрине ол ақталып жатқан жоқ. Жаңа Айгүл айтқандай, просто жаңа түсірген адамды ғана кінәлі қылып тұрды. Ол түсіріп алды. Ол менің жауым, ол бүйтіп жатыр деген сияқты. Өзінде бірақ шаруасы жоқ. Құшақтап отқанында вообще несіне деп айтқым келеді. Просто жаңағыдай ақпарат келіп жатыр ғой Тәуіржанның артынан. Ол бір андай таңғалатын бір нәрсе емес деп айта аламын да мен. Себебі ондай ақпараттың әлі талай келетін сияқты жалпы. Просто мынандай нәрсе, мен Айгүлден мынандай нәрсе көріп отырмын да, мысалы Айгүл Тараздан бері қарай балаларын алып келді өзінің қолына, және ол басқа квартирадан сен басқа квартираға көштің. Көшу мәселесінде де Тәуіржан қасында болған жоқ. Не болмаса бір көмекшілерін, әшейін де қасынан шықпайтын көмекшілерін де жіберген жоқ, не машинасын бере тұрған жоқ деген сияқты әңгіме ғой. Көшіп болғаннан кейін бірақ балаларымен танысқым келеді деген сияқты бір выводқа келе салған сияқты. Сол нәрсе де бір Айгүлдің ішінде тұрған сияқты. Бұл мен жай ғана таныста жүрген жігітім емес, бұл менің кәдімгі жүріп жүрген жігітім. Неге көмектеспеске деген сияқты бір ішінде нәрсе тұрған сияқты. Одан кейін бір Айгүлге айтқым келетін нәрсесі, Айгүл, бір сен үшін, мысалы, Тәуіржанда мынандай ой сияқты, менімен таныста болды, мен жұптыққа сөз салып өзім қызым қылып алдым қасымда жүретін, басқа қыздарды құшақтау, мойындарынан иіскеу деген нәрселер сен үшін норма ма? Бұл нәрсе болашақта бір қарындасым деп болашақта үйленген кезде сол қыздар қайтадан қарындасым деп иіскеп құшақтап жүре беру сен үшін қалай ол? Бұл сұрақтың жауабын жарнамадан кейін бірге білеміз.